Үш ай бұрын дүниеге келген екі қонжықты көруге хайуанаттар бағына келдік. Жуастау деген ұстап, жақыдырақ танысалық тебек бақырып есіміз шығарды. Бұл тәтті қонжық Құрманбек Байекемнің төлі. Байеке деуіміздің себебі Құрманбек Қырғызстан елінен әкелінген. Жұбы Герда екеуі үшінші төлін беріп отыр. Күн жылынысымен анасы қоншықтарын сыртқа шығара бастапты. Аналығы өзінің қамқорлығын көрсетіп, мазасызданады. Бірақ енді қоншықтарын жылынысын анықтауымыз керек қой, туғаннан кейін. Сол кезде, алғаш кездерде бөлдік, олардың жаңағы анықтадық. Екі қоншықтың да жынысы еркек. Ат қойдыңыздар ма? Әзірге ат қойған жоқпыз. Атты енді болашақта енді арнайы конкурс жарияланады. Сол кезде конкурс жарияланады. Әкесінің аты Құрманбек, сәйкес кендір Жұмабек. Әрине болады. Қазір иә, Жұмабек деген қазір аттан болып жатыр ғой енді. Әзірге аналығы төлдерімен бөлек торда. Балалары біраз өскен соң жек орынға көшеді. Қонжықтардың мойын және төс тұсындағы ақшыл теңбілді байқаған боларсыздар. Бұл қоңыр аюларға тән. Есейгенде жоғалып кетеді екен. Елде деп айтамыз. Қонжықтар тек емеді, иә, қазір. Иә, қазіргі таңда бұлар енді ана сүтімен қоректенеді. Анасы өзіне жейді. Анасында негізі біз енді туған кезде лактациялық кезең дейміз, суткалық нормасы 50%-ға көтереміз. Өйткені ішім-жемі көп деп айтуға болады. Арпа жанасы, горох беріледі, мұқтырылған күйінде. Одан кейін жаңа көкөністер беріледі, әртүрлі. Қоңыр аюлар ақылды аң саналады. Қолға тез үйретілетіндіктен цирк ойындарына жиі баулиды. Сонымен қатар олар хайуанаттар бағында қолдан көбейе береді. Жалпы қоңыр аюлар енді осы Евразия елді мекендерінде көптеп кездеседі. Біздің енді мына Чаншан деген сияқты болса, Алатау баурайында да кездеседі. Бұлардың енді жалпы салмақтары аналығы өте енді аталығына қарағанда кішіректеу болады. Иә, 150-160 кг-ға дейін барады енді. Ал аталығы енді 200-250 кг-ға дейін барады. Қазір мына көктем уақыт қой. Бұлар түлей ма? Әрине түлейді, әрине түлейді. Қазір енді мысалы мына былтыр 2017 жылғы балалары міне түлеуді ақырын бастады. Біз енді қазақша Ерлан Нұрлан деп қоямыз. Негізгі негізгі аттары енді Нилсон, Николсон деп аталады. Бұл қалыңдықтар бар ма Ерлан мен Нұрланның? Ер жетіп қалған сияқты? Иә, ер жетіп қалды. Бұлар енді 3 жастан асты. Бұлар енді қолға үйренді, қолдан тамақтандырамыз кей уақыттарда. Тамаша. Мына жүнінің бәрін бұрқырап еркелетіп кетті. Ерлан, ой. Жарай. Массаж болды. Қиын, уқалау. Жақсы көреді уқалағанды. Бұлардың таңғы мәзірінде ет, балық, ботқа болса, түскі бірге таман сәбіз, алма және бал жағылған нан жейді екен. Одан бөлек тәттінің де өте жақсы көреді дейді. Бал мұзағы жақсы көреді. Кел. Жоғанам бержаны. Бержаны бере саңыз мұрын, мен. Сіз өзіңіз беріңіз. Ой, малады. Печенье. Печенье дейді. Печенье енді жақсы көреді. Абайлаңыз. Таласып бағы. Иә, таласып кейде төбелесіп қалады. Қала ма? Иә, төбелесіп қалады. Иә, ағайлар тату болу керек деп қоямын мен де. Ол қанағат қарын тойғызады. Кірекейді жылатпа, қонжығына шиятпа, ұрғаш аю кірекей жүре берсін жырақта дейді. Қоңыр аюды ет, майы, терісі мен тырнағы үшін көп аулағандықтан қызыл кітапқа енген. Сондықтан маймақ мақұлықты меніңше сақтап қалған дұрыс.